Армысыздар, кітап сүйер қауым. Озық ойлы ұлт болудың төте жолы бұл кітап оқу деген мемлекет басшысы. Сондықтан барлықтарыңызды 23 сәуір кітап оқу күнімен құттықтаймын. Кітап дегеніміз қоғам. Жақсы кітап, жақсы сезім мен санаңды нұрландырады, көркейтеді. Сен қай кітапты оқығаныңды айтшы, мен сенің қандай адам екеніңді айтып берейін деген филолог. Адамның қандай екендігін оның оқыған кітаптарынан көруге болады. Өйткені сенің оқыған кітабың сенің өмірлік ойларың. Кітап өмір ұстазы. Сондықтан келешек жастарды кітап оқуды күнделікті әдетке айналдыруға шақырамын. Көп кітап оқымай, өмірді білу, білім алу мүмкін емес екенін айтып түсіндіргім келеді. Наданмен қас болғанша кітаппен дос бол деген. Кітап асып таспайтын асыл қазына. Жақсы кітап адамға ақыл бергенмен бірдей. Кітап ақылды қуаттандыратын құрал. Жақсы кітапты оқу бұл өткен ғасырлардың кемеңгерлерімен ауызба ауыз кездескенмен бірдей. Олармен жүздескенмен бірдей. Яғни ең озық ақыл ойларын алдымызға жайып салатын құрал кітап. Сондықтан мен мына өскелең жастарды қазіргі кезде барлығын кітап оқуға шақырамын. Өзім осы уақытқа дейін бірнеше кітаптарды оқыдым. Әсіресе көркем әдебиеттерді, ақын жазушылардың өлең жырларын. Соның ішінде Тұманбай Молдағалиев ақынымыздың мына бір кітабын барлығыңызға оқуға ұсынар едім. Осының ішінде маған өте бір әсер қалдырған мына әйел сенің ақылшың да серігің деген өлең өзіңді жаныңды жадырататын сондай бір керемет өлең екен. Осы өлеңді сіздерге тарту еткім келіп отыр. Әйел сенің ақылшың да серігің. Сенікі ме, менікі ме сонау гүл. Арман үшін жазып жүрміз алау жыр. Жат біреуге бақыт болып туатын әйелдерді еркелеткен жөнау бір. Әйелді ылғи еркелеткен ер оңар. Әйелдерсіз тірлігіміз не болар? Қой дейтігін қожаң егер болмаса, еркек байғұс азы тозы жоғалар. Әйел сенің аспазың да күтушің. Әйел барда биіксің де бүтінсің. Әйел барда жалынсың сен, отсың сен. Әйел жоқта бықсыған бір түтінсің. Әйел сенің ақылшың да айбарың. Ол барында естімейсің қайғанын. Әйел сенің күзетшің де, сақшың да. Әйел сенің мерекең де, мейрамың. Бір өзінде барлық үміт бар арман. Жеңбей қоймас нұрлы жанар қадалған. Барлық гүлден жұпар жинап бойына. Әйел күннің шуағынан жаралған. Әйел достар, бақытты боп көп жаса. Бақыт бол сен, бақытқа жер толмаса. Өңкей батыр кімге керек айтыңдар? Жеңіс күнін қарсалар жар болмаса. Жалғыз жүріп жол табам деу далбаса. Жігіт болсаң жар табуға қам жаса. Той думанның керегіне дүниеге қуанбаса. Әйелдер ән салмаса. Ол болған соң сен өзіңді зор сана.
ол бар жерде басқа бақыт аңсама, әйел сені бағындырмай қоймайды, маңдайың күн, басың алтын болса да. Тыңда мені, інім не ағасың, әйел берер басыңның да бағасын. Сен әйелге бағынуың арқылы дүниеге билік айта аласың. Әйел сені, сен әйелді сүйгенсің, сен әйелден, әйел сенен сый көрсін. Өз елінің ұлы болам деген жұрт әйелдерге құл болуды үйренсін. Әйел, әйел, арман әні, жол әні, дүниенің кешкі қоңыр самалы. Әйел сені құл қылып алмай, алдымен Құдай қылып көтермейді жоғары. Бақытсыздық алғаныңнан кеш өлсең, дүниенің кешкі қоңыр самалы. Ол жымиса көңіліңнен көшерсең, басың дейсең, басқаға емес әйелге ей, алтын басым төрде болсын десең сен. Сыйла елді, жоғарыдан бер орын, көтер оның мерейі мен беделін. Өз қызыңды сыйлағаның ол сенің, өз анаңды мәңгі құрмет дегенің.